Армысыздар, аймақтың бас арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. Суда сақ болыңыз. Облыста 1,5 ай ішінде 31 адам суға кетті. 13-і бала. Жаман айтпай жақсы жоқ. Бірденге сұрасаңдар, тікелей жауапты боласыз. Жаңа оқу жылына дайындық қызу. Биылғы білім маусымында жетісулық оқушылар 100% оқулықпен қамтылады. 2058 оқушының біз 1760-ына оқулықты толық беріп қойдық. Қайырымдылық қайырлыс. Талдықорғанда 50-ден аса зейнеткерге қызыл айлықтар мен еріктілер гуманитарлық көмек жеткізді. Бұл кісілер бір қабатқан емес, осы менен бірнеше рет әкеп беріп жатыр, жалғыз басты деп көмектерін көрсетіп жатыр. Суға кеткендер көбейіп тұр. Облыста шомылу маусымы кезінде 31 адам қарасудың құрбанына айналған. Оның 13-і бала. Қайғылы жағдайларға азаматтардың бейқамдығы себеп дейді мамандар. Бүгін өңірдегі төтенше жағдай жұмысын облыс әкімінің бірінші орынбасары пысықтады. Ләззат Тұрлашев аудан әкімдерімен жауаптыларға кемшіліктер бойынша нұсқау тапсырмалар берді. Шомылу маусымы басталғалы 1,5 ай болды. Осы аралықта Қапшағай, Балқаш пен Алакөлге ағылушылар күрт өскен. Бір себеп алыс жақын шетелге шыққанға шекара жабық. Күнге қыздырынып, көлді қызықтай келгендердің дені бейқам. Судағы сақтықты ұмытады дейді мамандар. Салдары да жоқ емес. Бүгінге дейін 31 адам суға кетіпті. Жартысына жуығы бала. Қайғылы жағдайдың 9-ы Қапшағайда тіркелсе, тағы 4-і Алакөлде. Соңғысындағы қазіргі жұмыстарды жауаптылар баяндады. Ашеуылды орналасқан құтқару жасағының мамандары күнделікті бізде жаңағы су бетінде моторлы қайықтармен патрульдеу жұмыстары жүргізіледі. Енді жаңа жоғарыда айтылғандай, биылғы жылы 4 жағдай тіркелді, 4 адам қайтыс болды. Олардың 3-і суға шомылуға тыйым салынған жерлерде шомылған. Тілсіз жаудың тағы бірі өрт. Жыл басынан 23 өрт тіркеліпті. Жалпы көлемі 7000 гектар алқапқа шығын келген. Отқа оранған 875 гектары орман. Табиғаттың тосын мінезіне төтенше жағдай қызметкерлерінің тосылып қалуы әр аймақта өрт сөндіру бекеттерінің жоқтығы да себеп болып тұр. 2023 жылға дейін облыста 20 осындай нысан салынуы қажет. Алайда қазынадан қаржы бөлінгенмен қазір бұл шаруа Сарқан, Еңбекші Қазақ, Жамбыл, Райымбек ауданында өте баяу жүріп жатыр. Ал Ұйғыр ауданында әлі күнге жобаның байқауы аяқталып бітпепті. Тұрлашов аудан басшысын сынға алды. Тапсырма берілгелі жыл өтсе де бейқам отырған жауаптыларға ескерту айтты. Аталған жұмысты 1 желтоқсанға дейін аяқтап өткізуге нұсқау берді. Жаман айтпай жақсы жоқ. Бірден кейін сұрасаңдар, тікелей жауапты боласыздар. Сонда бұл елдің өмірінің қауіпсіздігін ойлап отырмыз. Ел суға батпасын, ел өртеніп кетпесін, жер өртеніп кетпесін деген. Несі ол, бұндай дүниеге даже қатты уақытында протокольный поручениеге жауап бермесе, значит, будем наказывать. Қыс қырастында енді бір айдан соң күн суытып, көпшілік көмір тасып, от жағуды бастайды. Осыған орай қазіргі күні елді мекендерде улы газ датчиктер орнатылып, алдын алу жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінге 2800-ден аса отбасы қамтамасыз етілді. Жағу кезеңінде басында және оның кезінде шаралар кешен ұйымдастырылсын. Екінші өрт қауіпсіздік талаптарының бұзушылықтарымен пайдаланатын әлеуметтік осал топтағы халықтың тұрғын үйлерін өрт қауіпсіз жағдайына келтіру бойынша шаралар қабылдансын. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына көп пәтерлік тұрғын үйлердің өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселе бойынша тұрғын үй ұйымдарының басшылары мен оқыту семинарлары өткізілсін. Кабжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл Талдықорғандағы қазандықтарды модернизациялау жұмыстары басталды. Ол республикалық бюджет есебінен іске асырылып отыр. Жылу беру нысандары жаңартылғаннан кейін газға ауыстырылады. Оның бір артықшылығы жылытудың қуатын арттырады. Қаржы шығынын үнемдейді. Қысқа жылыту маусымына дайындық жайлы келесі сюжеттен көріңіздер. Ол
Облыс орталығындағы бұл екі қазандықта құрылыс монтаж жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қайта жаңғыртудан кейін олар газ және мазутпен жұмыс істейді. Талдықорған теплосервис кәсіпорны өкілдерінің айтуынша, алда қала тұрғындарын жылумен қамту жоспарға сай жүргізіледі. Смонтированы два водогрейных котла. Қуаттылығын арттыруға байланысты екі ыстық су қазандығына жөндеу жұмыстары жүргізілді. Нөмірі үшінші тұйықта алғашқыда қуаттылығы 21 гигакалория болса, жаңартылғаннан кейін 28-ге жетеді. Қазірдің өзінде мазут шаруа қожалығының ғимараты салынды. Жұмыстың 65-70% бүгінде орындалды. Қала бойынша 9 қазандық бар. Оның үлкені бас қуат қазандығы, одан кейін жаңағы кварталдық 5 қазандық және де күші аз қуаттылығы аталандықтар бар. Бүгінгі күні 5 квартал қазандықты табиға газаға ауыстыру үшін жобалық сметалық құжаттама жасалған. 5 қазандықтың 2 қазандығына бүгінгі күні құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуде. Ол біздің номер 3-ші қазандық және номер 1-ші қазандық. Жалпы жұмыстарды осы жылыту маусының басталуына дейін аяқтау жоспарлануда. Жұмыстар кестеге сәйкес жүргізілуде. Көгілдір отынға талдықаладағы жеке тұрғын үй секторлары да көшірілуде. Қазірдің өзінде 7000-нан астам адам табиғи газға қосылған. Бірі зейнеткер Зура Ахметжанова, 88 жастағы кейуана бір жыл көгілдір отын қызығын көрген, өте тиімді дейді. Газ әйбет нәрсе екен, көмір алмаймын, отын алмаймын, күл шығармаймын. Ыстық суы бар, кнопканы басса газ жанып тұр. Түнде де бір температура. Әйбет екен. Жылда жер үй тұрғындары жылыту маусымында 125 мың тонна көмір жағатын. Талдықорғанның өзінде қатты отынның 10 шақты тұйығы бар. Көмір сатушылардың айтуынша бүгінге дейін 18 мың тонна көмір өткізілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда бір шама аз. Оған себеп халық табиғи газға қосылып жатыр. За неделю вот получили мы 17 вагонов. Бір апта ішінде біз 17 вагон көмір алдық. Қазіргі таңда 14 вагон жолда келе жатыр. Күніне 20-30 көлік келіп көмір алып жатады. Қазір қолда қатты отын бар. Бізде жыл бойы бір баға 13900 теңгеден сатылады. Газдандырудың тиімділігін әсіресе жеке секторда тұратын азаматтар оң бағалауда. Жалпы жылумен қамтитын кәсіпорындардың табиғи отынға көшуі көпқабатты тұрғын үй тұрғындарының да отбасылық бюджетін үнемдеуге сеп. Амина Құдайберген, Гүлмира Темірғалиева, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. 17 тамыздан бастап облыста Нұр Отан партиясының праймеризі басталды. Бұл саяси ұйымның даму тарихындағы алғашқы партия ішілік сайлауы. Мақсаты мықты көшбасшыларды анықтап, ұйым жұмысын ілгерлету. Бұл бастамаға жетісулықтарда қолдау білдіруде. Бар болғаны 3 күнде 323 адам өтініш қалдырыпты. Оның 175-і бүгінде тіркеуден өтіп те үлгерген. Үміткерлер өтініші 28 тамызға дейін қабылданады. Кейін үгіт насихат жұмыстарына даярлық, пікірсайыс, дауыс беру науқанымен жалғасады. Праймериздің қорытынды кезеңі 3-ші қазанда. Өңірдің партия мүшелері мобильді қосымша және арнайы веб-портал арқылы электронды дауыс берсе, интернет желісі жоқ елді мекендегілер қағаз бюллетендермен ақ таңдаған кандидатын қолдай алады. Негізгі талаптар болып, міндетті түрде Қазақстан Республикасының азаматы болу керек. Жасы 20-ға толған азаматтар мәслихат деңгейлеріне, қалалық, аудандық, облыстық мәслихат деңгейлеріне қатысуға құқықтары бар. Ал енді жасы 25-тен асқан, соңғы 10 жылдың ішінде Қазақстан Республикасында тұрақты тұрып атқан азаматтары, олар жоғарғы деңгей мәжіліске өзінің үміткерлігіне өтініш білдіруіне болады. Биылғы түлектерге облыс әкімінің 260 гранты бөлінді. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде комиссия мүшелері бас қосып соңғы шешім қабылданды. Жергілікті бюджеттен қарастырылған білім гранты негізінен әлеуметтік әлжуаз топқа жататын отбасы балаларына беріледі. Алматы облысында биыл жергілікті бюджет есебінен білім алғысы келетіндер көп. Алайда басым бөлігінің таңдайтыны құқық, дене шынықтыру, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі сынды мамандықтар. Сұраныстағы дәрігер, IT маманын таңдағандар аз. Сондықтан комиссия мүшелері осы сұраныстағы мамандықты таңдаған түлектерге мүмкіндікті еселеді. Оқу гранттары елдің 14 университетінен қарастырылды. Тамыз айының 5-нен 18-ге дейін осы балалардан құжаттар қабылданды. Биылғы жылы білім беру гранттары
облысымыздағы Илья Шансүгіров атына Жетісу университетіне, Асфендияров атындағы медициналық университетке, ұлттық аграрлық университетіне, Абылайхан атындағы халықаралық тілдер университетіне тағайындалды. Сондай-ақ, биыл оқу жылы қашықтықтан басталатыны белгілі, сондықтан өңір оқушыларын техникалық қажеттіліктермен қамтамасыз ету қолға алынды. Оған мемлекеттен 8,5 миллиард, ал жергілікті бюджеттен 4 миллиард теңге қарастырылған. Аз қамтылған көпбалалы отбасының балалары үшін компьютерлер алынатын болады. 5,5 мың компьютер, 7,5 мың планшет және 60 мың ноутбук сатып алынады. Бұл үшін арнайы комиссия құрылды. Сатып алу барлығы ашық түрде жүргізіледі. Биыл облыста 55 мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жұмыспен қамтудың жол картасы және ауыл бесігім жобасы аясында. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Батыржан Құлаймергенұлы антикор орталығында өткен онлайн брифингте баяндады. Адалдық алаңы негізінде барлық мектептерде өзгерістер енгізіледі. Ол мектеп басшыларының жұмыс кабинетіне қатысты. Барлық директорлар бірінші қабатта отырады, ашық кеңістікте. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы негізде қабылданған шара. Жалпы Алматы облысында жыл басынан бері 137 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген, 103-ші сыбайлас жемқорлық санатында, ал 12-сі жүйелі заң бұзушылық қатарынан. Көлеңкелі экономика бойынша да 5 қылмыс анықталған. Заңға қайшы әрекет ауыздықталмаса, қоғам кейін кетеді, қай салада да даму болмайды. Ол үшін жемқорлыққа қарсы жұмыла күресу керек, дейді департамент басшысының орынбасары. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Бірінші қыркүйекте облыстағы 140-ға тарта мектеп жұмысын бастайды. Шартты режим тек Шалғай елді мекендегі білім мекемелеріне ғана қатысты. Яғни 7000-ға тарта оқушы мектепке барады. Осы орайда 2020-2021 оқу жылы білім беру процесіндегі өзгерістермен ұстаздарды хабардар ету үшін өңірде педагогикалық кеңес өтті. Пандемияға байланысты дәстүрлі жиын биыл онлайн түрде ұйымдастырылды. Басқосуға 40 мыңнан аса ұстаз қатысты. Оларға оқыту науқанында мектептердегі санитарлық талаптар, білім алушыларды бағалау критерийлері, қашықтан оқытудың тәртібі жайлы түсіндірілді. Әсіресе эпидемиологиялық жағдайға байланысты мекемелер дезинфекциялық туннельдер, кілемшелер, термометрлер, бактерицидтік шамдармен жабдықталуы керек. Жалпы облыста 760 мектеп бар, онда 426 мыңнан астам оқушы білім алады. Оқушылар қашықтықтан оқытылады. Бүгінгі күнде жаңа штаттық режимді оқытылатын және кезекші сыныптар бар мектептер санитарлық талаптарға сәйкестігін дайындалып атыр. Баланың және педагогтың денсаулығына қажетті, яғни барлық санитарлық шараларды сақтау үшін қажетті құрылғылармен жабдықталуда. Жаңа оқу жылына дайындық, оқушылар оқулықпен қамданып жатыр. Талдықорған қалалық білім бөлімі өкілдері биыл шаһардағы барлық мектеп оқу құралымен 100% қамтылады, дейді. Жалпы бұл жұмыстар қалай жүргізілуде, тілшіміз Мадина Берікқызы біліп қайтты. Талдықорғандағы мектептерде кітап тамыздан бастап таратылуда. Кітапханашылар оқулыққа келген ата-ана мен мұғалімдерге санитарлық талаппен арақашықтық сақтатып қызмет көрсетіп жатыр. Шаһардағы нөмірі 4-ші орта мектепте де бұл жұмыс қызу. Мұнда 42 мыңнан аса кітап қоры бар. 2 мыңнан аса оқушы білім алады. Қазір олардың 80% жаңа оқу жылындағы оқулықпен қамтылған. Бүгінгі күні 2058 оқушының біз 1760-ына оқулықты толық беріп қойдық. Енді 200 оқушыға әлі оқулық қосымша тапсырыс берген біз, сол түскеннен кейін барып, толық береміз осы бір-екі күннің ішінде. Негізінде мектеп оқушылары оқулықпенен 100% қамтылады. Мамандардың ақпарынша, соңғы 5 жылда өңірімізде оқулық мәселесі түбегейлі шешілген. Тапшылық жоқ. Оқушыларға оқу құралы толығымен жеткілікті. Білім және ғылым министрлігі бекіткен оқу бағдарламасына сай биылғы кітапхана қоры жаңа оқулықтармен толығып жатыр. Биылғы оқу жылында біз 15 баспаға тапсырыс бердік. Олардан 144800 оқулыққа. Оның қазіргі күні 13 баспасынан 140 мың оқулықты алып, барлық мектептерге таратып бердік. Ол жыл сайын қай баспадан кітап алатынымыз, қандай кітап алатындарымыздың барлығы білім ғылым министрлігінің бекіткен бұйрығы бар. Сол бұйрықта тізім болады, сол бұйрық бойынша біз жұмыс жасаймыз. Бүгін мен немеремнің кітабын алуға келдім. Немерем 6-класта оқиды.
мектепке рахмет, жылда кітабымызды түгендеп беріп тұрады. Талдықорғанда 26 мектеп бар, 30 мыңнан аса оқушы білім алады. Жаңа оқу жылында балалар оқу құралымен 100% қамтылмақ. Мамандар кітап бойынша ешқандай мәселе туындамайды дейді. Мадина Берқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандық 54 зейнеткерге гуманитарлық көмек жеткізілді. Игілікті іске Қызылай қоғамы мен мейірімді Жетісу фронт кеңсесінің еріктілері мұрындық болды. Жалпы Қызылай ұйымы төтенше жағдай кезінде облыстағы 1500-нан астам отбасыға көмек қолын созған. Күлзахан Ботабаева жалғызбастана, жасы 74-ті, бұрын саудамен айналысып, тірлік етіпті. Қазір тек зейнетақымен күн көріп келеді. Мына жалдамалы пәтерде тұрып жатқанда бір жыл болған. Бір бөлмелі пәтерге коммуналдық қызметті қоспағанда айына 25 мың теңге төлейді. 4 ай болды, біз үйден шықпағалы, шықпа деп осын шықпай отырмыз. Бұл кісілер бір қабатқан емес осы менен. Бірнеше рет әкеп беріп жатыр, жалғызбасты деп көмектерін көрсетіп жатыр. Қызылай қоғамының ұжымының. Қызметкерлерінің барлығына басымды деп рахмет айтам. Игілікті саясында Қызылай қоғамы мен еріктілер тобы саяжайлар мен қаладағы көпқабатты тұрғын үйлерге де барды. Ондағы қариялардың қал жағдайын біліп, азық толы себеттерін таратты. Үлкенден баталы бізге тілегін естіді. Мен барлығыңа ризашылығымды білдіремін. Бірің емес, бәріңе. Себебі сендер әрбір істі мұқияттылықпен жасайсыңдар. Міне, осындай мұқияттылықтың түсіністіктің арқасында бас қосып отырсыңдар. Мен ол үшін қуанамын. Осындай сый-сияпаттарың үшін шексіз алғысымды айтам. Бізге тек жылылық қана қажет. Зейнеткерлерге гуманитарлық көмек беруге Байерстроп компаниясы қолдау танытқан. Олар 54 зейнеткерді азық-түлікпен қамту үшін 270 мың теңге қаржы жұмсапты. Жалпы Қызылай ұйымы наурыз айынан баста бірі компаниялардың қолдауымен 10 миллион теңгеге көмек көрсеткен. На Алматы облысының Қызылай қоғамы март айынан бастап, осы карантин басталғаннан бері жалғыз басты адамдарға, көп балалы және де қазіргі мына азық-түлікке мұқтаж адамдарға таратып жүрміз. Басқа бізде жұмыстар мынау информационный материал дейді, брошюраларды қоса береміз. Өйткені қазіргі кезде адам өзін өзі сақтамаса, масканы қалай кию керек, қалай сақтану керек, бір-бірімен контакты азайту керек, сол туралы бағдарламасы бар, брошюра таратамыз бірге. 2003 жылы құрылған Қызылай ұйымы бүгінгі дейін мұқтаж жандарға қол ұшын созудан таңған емес. Мәселен, шаһардағы 10 адам күнделікті ай дәмханасына келіп, ыстық тамақтан ішіп, үйіне ас-ауқат алып кетеді. Мұның өзі біз жасап жатқан жақсылықтың бір парасы ғана дейді ұйым басшысы. Медет Жұмабай, Бекзат Қажымұхан, Жетісу телеарнасы. Пандемия кедергі емес. Талдықорғандық Асия Шүкібасова карантин кезінде 500 мың теңгеден астам пайда тапқан. Көп балалы ана мұны үйден шықпай-ақ жасап отыр. Әсия Шүкібасова алты қыздың анасы. Талдықорғандық жас келіншек карантин кезінде де қол қусырып қарап отырмайды. Күндіз үй шаруасынан бөлек тосап, шырын қайнатып, қияр мен қызанақтан банк жабады. Ал кешке жолдасы жұмыстан келгенде көлігіне мініп, Яндекспен тапсырыс салады. Қала ішіне шығып, адам тасып, қосымша табыс табады. Осылай үйде өзім жұмыс істеймін, банкымды жабам кешке дейін. Кешкі жақын жолдасым үйге келген кезде мен шығып таксовка жасаймын, ол балалармен отырады. Сөйтіп күнімізді көріп жатырмыз. Карантинге қарамай енді. Жыламай, анадан-мынадан сұрамай дегендей. Балаларымызды өзіміз үшін туамыз бірінші очередь. Сол үшін әр ана өз туған баласына қамқор болу керек. Нәпақасын тауып жүрген келіншек 450-ге жуық банкі жапқан. Оны сатып, тапсырыс қабылдайды. Тіпті мектеп жасындағы қыздарына ноутбук алып берген. Өйткені жарты айдан соң онлайн сабақ басталады. Басу айымым балаларымды сабаққа дайындау дейді ол. Қазір бәрі қиналып жатыр. Біреуге алақан жайып, өзгеден көмек сұрауға ыңғайсыз. Екі қолым барда отбасымды асыраймын дейді. Жалпы Әсия бала тәрбиесіне баса көңіл бөледі. Алты перзентінің үшеуі шығыс жекпе-жегімен айналысады. Каратэ үйірмесіне барады. Енді үй жағдайында анасы жаттықтырады. Молодец, левый, нижний верхний. Молодец, удар, прямой, боковой. Молодец. Менің атым Асел, мен үшінші сыныпты бітірдім, мен төртінші сыныпқа барам. Мен каратэға барам. Маған мама керек заттарды сатып береді. Біз үйде каратэмен айналысамыз. Мені әпкем жаттықтырады, мамам көмектеседі папамен.
Мен арман болашақта қарабелдік алу. Қол ашық қайырымды жан көппалалы аналарға да көмектеседі. Өзінің тұрмыс жағдайына қарамай, қатарластарына қол ұшын созады. Барымен бөлісіп, мұқтаж жандардан жылуын аямайды. Бұдан 4 жыл бұрын, жақсы көмегі тиді. Сол кісінің арқасында мені волонтерлар білетін болды. Ай сайын тамақ асымды, азық түлігімді әкелетін болды. Адап о кісінің өзі маған берген көмегі, сол жылы қыстар қатты суық болды да, сосын о кісі өзінің таныстарынан, жаңағы әкімшіліктен барып, осындай көп балалы ана қатты қиналып жатыр, қатты мұқтаж жан болып жатыр, деп сол кісілерді бәрін ұйымдастырып, ақшаларын жинап, маған сол кезде 3-4 тонна көмір әкеліп түсіріп берген арнайы өзі жанар міне деп. Ылғи да қол ұшын созып, қашанда болмасын қайырымдылық жасап жүреді ол кісі. Әсия Майкен қызы тынымсыз тірлігінің арқасында шаңырағын нұрландырып отыр. 28 жастағы келіншек баспанасыз, 6 жылдан бері үй кезегінде тұр. Әзірге үй жалдап тұрса да қыздарының ертеңіне сенеді. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Елдегі карантин шаралары жеңілдегелі бері жетісулық спортшылар далада дайындала бастады. Жекпе-жек сайысының шеберлері кеңейтілген оқу жаттығу жиынына кірісіп кетті. Жерлестеріміз күз айларында өтетін Қазақстан чемпионатына қатысуды жоспарлап отыр. Басты мақсат командалық есепте жүлде атану. Рустем Сәкеновтың жекпе-жек сайысымен айналысқанына 3 жыл. Осы уақыт ішінде облыстың 3 мәрте чемпионы болды. Қазақстан біріншілігінде қола жүлде иегері атанды. 15 жастағы бозбала биыл елшілік жарыста жеңімпаз атануға бел байлапты. Сондықтан бапкерінің әр ақылын мұқият тыңдап, әдістерді сауатты орындауға тырысады. Соңғы жарысымда 45 килограмм салмақ дәрежесінде өнер көрсеттім. Соңғы жарысымда 2-ші орынға ие болдым. Қазір салмақ өсіп 53 килограмм дейді. Алматы қаласының Искандер Фаслан соғып болып тұр. Басты қарсылас. Әлем чемпионы 2019 жылғы. Қарсыласымда стойкада сейтін ала. Күріспен алам ба деп ойлай. Жекпе-жек сайысы бастапқыда қоян-қолтық ұрыс деп аталған. Негізінен еліміздің қарулы күштері мен ішкі әскердің төл спорты болып саналады. Оны арнайы мақсаттағы бөлімше жауынгерлері әскери қызметтік тәжірибеде тиімді қолданып жүр. 2012 жылы облысымызда өңірлік федерация ашылған. Содан бері бұл спорт түріне жергілікті жастардың қызығушылығы оянды. Жетісулық атлеттер түрлі деңгейде өткен жарыстарда жүлдесіз қайтып көрген жоқ. Биыл да сол дәстүрді жалғастырсақ дейді облыстың аға жаттықтырушысы. Басты мақсат Қазақстан біріншілігінде лайықты өнер көрсету. Жастар арасында жаңағы 9 салмақ, сол 9 салмаққа 2 экспортменнен дайындап отырмыз, 18 адам. Енді жасөспірімдерде 4 возраст. Енді ол жерде 24-26 адам дайындаймыз ғой. Облыстың ерлер құрама командасы Нұр-Сұлтан қаласында өтетін ел біріншілігіне дайындалып жатыр. Жасөспірімдер болса Көкшетауда бақ сынайды. Республикалық жарыс күз айларына белгіленген. Жарқын Нұрланұлы, Нұрбек Жұрымбаев, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.